Page 102. 102-ші бет. Comparative, superlative деген тақырыптар. Бұл яғни сын есімге қатысты. Read the table. Бірінші жаттығуда таблицаны оқы. Say the examples in your language. Және мына мысалдарды қазақшаға аудар дейді. Көрек. Adjective дегеніміз жоғары жағында тұрған сын есім деп аударылады. Short adjectives дегеніміз қысқа, яғни бір буыннан тұратын немесе екі буыннан тұратын сын есімдер. Long adjectives дегеніміз үш буыннан және одан көп буыннан тұратын сын есімдер. Қазақ тіліндегідей, ағылшын тілінде де сын есімдер салыстырмалы және күшейтпелі болып бөлінеді. Салыстырмалы comparative, ал күшейтпелі superlative деп аталады. Мысалы, clean, таза, тазарақ болса, мысалы қазақ тілінде салыстырмалы шырай рақ, рек деген жұрнақтардың жалғануы арқылы жасалады. Ал ағылшын тілінде, егер ол қысқа бір немесе екі буыннан тұратын сын есім болса, оған сол er деген әріптерді. Clean, cleaner, тазарақ, таза, тазарақ, және күшейтпелісінде z деген белгілі артикль қойылады алдына сын есімнің, одан кейін est әріптері жалғанады. The cleanest, ең таза. Ал қазақ тілінде күшейтпелі шырай бізде ең деген сөз арқылы жасалады. Мысалы, ең ақылды, ең әдемі деген сияқты. Big, үлкен, bigger, үлкенірек. Than дегеніміз бұл жерде орысшаға аударатын болсақ, чем деп аударылады. The biggest, өте үлкен. Noisy, шулы. Noisier, the noisiest, ең шулы. Nice, әдемі. Nicer, әдемірек. The nicest, ең әдемі, ең сүйкімді немесе. Ұзын сын есімдердің жасалу жолы more деген сөз қолданылады салыстырмалы шырайда, ал күшейтпелі шырайда the most деген сөз қолданылады. The most exciting, ең керемет. Exciting, керемет. More exciting, кереметірек. The most exciting, ең керемет. Енді бұл ережелерге бағынбайтын кейбір сын есімдер бар. Олар тек жаттап алу керек болады. Мысалы, good деген сын есім жақсы деген мағынаны білдіреді. Жақсырақ, better, өте жақсы, best. Bad, жаман. Worse, жаманырақ. Worst, ең жаман, ең нашар. Much, many, көп деп аударылады. Енді олардың салыстырмалы шырайы more және күшейтпелі шырайы most болады. Мысалдарға назар аударайық. The tour was more exciting than I expected. Саяхат мен ойлағаннан да керемет болды. Негізі мына жерде кереметірек деп салыстырмалы шырай қолданған. It's the deepest ocean in the world. Бұл әлемдегі ең терең мұхит. Бұл жерде күшейтпелі шырай себебі the deepest деп тұр. Planes are faster than trains. Бұл жерде салыстырмалы шырай ұшақтар пойыздармен салыстырғанда жылдамырақ. Planes are the most expensive means of transport. Ұшақтар ең қымбат транспорт түрі. She is the best student of all. Ол бәрінен де ең үздік студент дейді. To compare two people, things, places, etc. with use than. Екі адамды немесе заттарды, орындарды салыстыру үшін біз than деген сөзді қолданамыз. Чем деп аударылады орысшаға. New York is bigger than York. New York, Йорктан гөрі үлкенірек. As, осы сөзді де қолдансақ болады. Бұл жерде екі жер немесе екі адам бірдей болып тұрса, осы as деген сөзді қолданамыз. Мысалы, Нью-Йорк, Лос-Анджелес сияқты шулы қала дейді. Not as. York isn't as crowded as New York. Нью-Йорк сияқты лық толы емес. Much,
plus comparative. Және оған қосымша салыстырмалы шырай. New York is much noisier than York. New York Йоркпен салыстырғанда шулырақ. New York is less expensive than New York. York Нью-Йорктан қарағанда әлдеқайда арзан. Exercise number 2. Complete the sentences with the adjectives in the comparative form. Сөйлемдерді салыстырмалы формада толықтыру керек. 1. London is more expensive than Bath. 2. London is noisier than Bath. 3. London is bigger than Bath. London is more crowded than Bath. Бұл жерде өздеріңіз байқағанда екі қаланы салыстырып жатыр. Лондон мен Баз қалаларын. Exercise 3. Compare two cities, towns, villages in your country. Үшінші жаттығуда өздеріңіздің мемлекетіңіздегі қалаларды, ауылдарды, қалашықтарды салыстыру керексіздер. Екі қаланы аласыздар, мысалы, Алматы мен Шымкентті салыстыру керек. Осы жаттығуды толықтай описание бөліміне қалдырып кетем. Exercise 4. Look at the pictures. Суретке қара. Compare the two means of transport. Екі транспорт түрлерін салыстыр. Use. Қолдан. Fast, relaxing, expensive, noisy, comfortable, safe, exciting. Осы сын есімдерді қолдану арқылы екі транспорт түрін салыстырасыздар. Мысалы, trains aren't as fast as planes. Пойыздар ұшақтар секілді тез емес. Planes are much faster than trains. Ұшақтар пойыздан көрі жылдамырақ. Төртінші жаттығудың толықтай түрін қарау үшін описание бөліміне өтіңіз. 5. Make comparisons with your partner as in the example. Досыңмен бірге мысалдағыдай салыстырулар жаса. First, London, Sao Paulo, Tokyo crowded. London is very crowded. Yes, but Sao Paulo is much more crowded than London. Tokyo is the most crowded of all. Лондонда адам көп дейді, яғни талпа. Бірақ Сау Паулода одан да көбірек Лондондағымен салыстырғанда. Ал Токио ең адам көп жер дейді. Second, Kazakhstan, Greenland, Antarctica. Kazakhstan is cold. Yes, but Greenland is colder than Kazakhstan. Antarctica is the coldest of all. Қазақстанда салқын, Гренландта одан да салқынырақ Қазақстанмен салыстырғанда. Ал Антарктикада барлығынан да салқын. 3. Cars, trains, planes. Cars are fast. Машиналар жылдам. Yes, but trains are faster than the cars. Бірақ пойыз машинамен салыстырғанда жылдамырақ. Planes are the fastest of all. Ұшақ барлығынан да жылдам. Ең жылдамы ұшақ. The Yangtze River is long. Yangtze деген өзен ұзын. But the river Amazon is longer. The river Nile is the longest. Нил өзені ең ұзын өзен. Exercise number 6. Compare the three cars. Салыстыр. Уланның, Айдардың және Дамирдің машиналары. Қараңыздар, мына жерде expensive, қымбат, fast, тез, comfortable, ыңғайлы, small, кішкентай. Осы сын есімдерді пайдалану арқылы Улан мен Айдар Дамирдің машиналарын салыстыратын боласыздар. Толығырақ бұны описанияға жазып қоямын. Ulan's car is expensive.
Aidar's car isn't as expensive as Damir's. Aidar's car is more expensive than Ulan's. Damir's car is the most expensive of all. Ulan's car is fast. Aidar's car isn't as fast as Damir's. Aidar's car is faster than Ulan's. Damir's car is the fastest of all. Damir's car is comfortable. Aidar's car isn't as comfortable as Ulan's. Aidar's car is more comfortable than Damir's. Aidar's car is small. Ulan's car isn't as small as Damir's car. Ulan's car is smaller than Aidar's. Damir's car is the smallest of all.